И прямо сейчас начнем выпуск брифинга службы центральных коммуникаций. Представители МЧС и Казгидромета расскажут о текущей паводковой ситуации в регионах страны. Мақпал, вам слово. Рахмет, Лунара. Республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Қазіргі су тасқыны жағдайы туралы сөз сөйлейтін спикерлерімізбен тасыра өтейін. Асқар Шәріп, Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі және Алина Исмагулова, Казгидромет баспасөз хатшысы. Асқар Мырза, алғашқы сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, құрметті әріптестер. Қазіргі уақытта Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облысы және Солтүстік Қазақстан облыстарында су тасқынына қарсы шаралар, су тасқын салдарын жою және халыққа көмектесу жұмыстары жалғасуда. Батыс Қазақстан облысында Орал қаласында жайық өзені су деңгейі төмендеп жатқаны байқалады. Су деңгейінің мониторинг жалғасуда. Қазіргі уақытта үйлерді су басу оқиғалары тіркелген жоқ. Саяжайда қалып қойған тұрғындардың бар жоғын тексеру үшін аралау жұмыстары жүргізілуде. Осы сағатта республика бойынша 31112 адам өз үйлеріне оралды, 8566 адам. Оның ішінде 3718 бала эвакуациялау пунктіне орналасқан. 5677 тұрғын үй және 2584 ауыл аумағында суды бағыттау бұрылып, су сорылып, жалпы көлемі 11.7 миллион астам текше метр еріген қар суы сорып шығарылды. 5.5 миллион қапшық және 1.5 миллионнан астам тонна инертті материал төселді. Желі телефон арқылы 2205 қоңырау келіп түсті. Авариялық құтқару және су тасқанына қарсы жұмыстарға 32000 астам адам, 4000-ға жуық техника, 773 су сору құралы, 294 жүзу құралы, 13 әуе кемесі жұмылдырылды. В Атырауске, Ахтюбинске, Западно-Казахстанске и Северо-Казахстанске областях продолжается проведение противопаводковых мероприятий, ликвидация последствий паводки и оказание помощи населению. В городе Уральске, Западно-Казахстанской области наблюдается постепенный спад уровня воды реки Жайык, продолжается мониторинг. Новых случаев подтопленных домов и дач не зарегистрировано. Обход дачных домов и наличие оставшихся жителей продолжается. К этому часу по республике вернули свои дома 301112 человек, эвакопункта остается 8566 человек, из них 3718 детей. Отведена и откачана вода из 5677 жилых домов и 2584 дворовых территорий. Откачано более 11,7 миллионов кубических метров талой воды, проведена укладка 5,5 миллионов мешкотаров и 1,5 миллиона тонн инертного материала. На телефон горячей линии поступило 2205 звонков. Всего в аварийно-спасательных противопаводковых работах задействовано свыше 32 тысячи человек, 4 тысячи единиц техники, 773 водооткачивающих средств, 294 плавательных средств, 13 воздушных судов. Спасибо за внимание. Доклад окончен. Рахмет, Алина ханым, еліміздегі ауа райы болжамдарымен бөліссеңіз. Рахмет. Казахстан территориясын басым бөлігіне оңтүстік циклон және онымен байланысты атмосфералық фронтальды бөліктері әсер ететін болады. Найзағай мен жаңбыр жауады, оңтүстік шығыста бұршақ жауады, республика бойынша жел күшейеді, оңтүстік батыста және оңтүстік шығыста шанды дауыл күтіледі. Тек еліміздің солтүстік шығысында, шығысында жауын шашынсыз ауа райы сақталады. Қызылорда облысының орталығында, шығысында және Қызылорда қаласында, Маңғыстау облысының солтүстік шығысында жоғары өрт қаупі күтіледі. На большую часть территории Казахстана будет оказывать влияние южный циклон и связанные с ним атмосферные фронтальные разделы. Пройдут дожди с грозами на юго-востоке с выпадением града. По республике усилится ветер, на юго-западе и юго-востоке с пыльной бурей. На юге и юго-востоке шквалистый ветер. Лишь на северо-востоке и востоке страны сохраняется погода без осадков. В центре и на востоке Кызылординской области, в городе Кызылорда, а также на северо-востоке Мангыстауской области ожидается высокая пожарная опасность. Спасибо. Көп рахмет, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы, тікелей эфирде қайта 11:00-де жүздескенше.